Саламатсыңдар ма? Енді біз қарастырып отырған сызықтық функцияның графигі қалай болады, соны қарайық. Ең алдымен ең қарапайым жағдайы y-тен x-тің графигі қалай? Ол үшін координат өсін сызып алайық. X өсі болсын, ордината және y өсі. Но координаттардың бас нүктесі 0-дан 0 нүктесі. Енді y-тен x функциясының графигі кезілген жалпы қандай да бір функцияның графигін сызу үшін не істейміз әдетте кесте құрып аламыз. Мысалы x-тің мәніне, x-тің қандай мәніне, y-тің қандай мәні сәйкес келетіндігін. Мысалы мына функцияда x-імізге 0 беретін болсақ, y-іміз неге тең? 0-ге тең. X-қа 1 беретін болсақ, y-іміз 1-ге тең. Осылай жалғастыра беруімізге болады. Енді біз сызықтық функцияның графигін салар кезде ескеретін жайттардың бірі ол екі нүктені табудың жеткілікті болуы. Яғни түзу бұлардың графигі түзу сызық болады, ал түзу сызық үшін екі нүкте әрдайым жеткілікті. Енді мында бір клетканы біреу деп есептейтін болсақ, x-іміз 1, y-іміз 1. 1-де-1 нүктесі. Олардың қиылысу нүктесі мына нүкте 0-ден 0. Осы екі нүкте арқылы түзу сызатын болсақ, бізге функцияның графигі шығады. Осы екі нүктені қосатын түзу сызамыз. Міне сонда бізге y-тен x функциясының графигі шықты. Не екі нүктені қосатын сызық түзу сызық сызайық. Ол осы y-тен минус x сызықтық функциясының графигі болып табылады. Сонда x-іміз 5-ті қабылдағанда y-іміз минус 5-ті қабылдады. X-іміз минус 5-ті қабылдағанда y-іміз минус 5-ті қабылдады. Бұлардың орнында кезілген басқа санды ала салуымызға болады. Өзімізге ыңғайлы. Сол екі нүктені анықтаймыз да сол арқылы жүргізілген сызық осы сызықтық функцияның графигі болады. Енді графикті сәл күрделендіріп көрейік. Y-тен 3 көбейтілген x функциясының графигі қалай болады? Мысалы, екі нүктесін тауып аламыз тағы да кезілген. X, Y. X-іміз 0 болатын болса, Y 0. X-іміз 1 болатын болса, Y-іміз 3-ке тең. Мына 0-ден 0 координаталар басынан өтетінін көрдік. Енді X-іміз 1-ге тең болған кезде, Y 3-ке тең. Міне осы екі нүктені қоссақ, осы бұл функцияның графигі шығады. Енді осы екі нүктені қосайық сызық, түзу сызықпен. Міне y-тен 3x функциясының графигін сыздық. Енді бұны сәл өзгертейік. 3x плюс 5 болсын. Ол кезде график қалай өзгереді екен? Бұған егер кестесін жазып алатын болсақ, x 0 болса, y неге тең? 5-ке тең. X-іміз 1 болған кезде, y-іміз 8-ге тең. Енді осы екі нүктені анықтаймыз. X 0 болған кезде, y 5-ке тең. Сызықтың өтетін, түзу сызықтың өтетін бір нүктесі. Екінші y-іміз 1 болған кезде, x-іміз 8-ге тең. Сонда бұл екі нүктені қосатын болсақ, y-тен 3x плюс 5 функциясының графигі шықты. Міне. Бұл жерде нені байқап тұрмыз? Мына екі сызықтың бір-біріне параллель екендігін. Егер біз 5-тің орнына тағы қандай да басқа бір санды қойсақ, 3-ті өзгертпейтін болсақ, онда функцияның графигі әрдайым мына алғашқы 3x функциясының графигіне параллель болып отырады. Міне сызықтық функцияның графигі дегеніміз осы. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.